Еліміздің үшінші мегаполисінің тұрғындары болашақта қандай үйлерде тұрады? Қазіргі уақытта салынып жатқан көпқабатты үйлердің сапасы көңіл көншітеме. Осы сұрақтардың жауабын анықтау үшін қала әкімі Мұрат Әйтенов Шымкенттегі тұрғын үй құрылыстарының барысымен танысты. Биылғы жылы толықтай аяқталып, ашылуға тиіс үйлердің жағдайын әріптесім көріп қайтқан болатын. Мегаполис басшысы Мұрат Әйтенов жоспарлы қадағалауды Нұрсат мөлтекауданындағы 12 қабаттық тұрғын үйлерден бастады. Әрқайсысы 66 пәтерден тұратын. Бұл баспаналардың құрылысы 2018 жылы басталған. Содан бері арт құрылыс деп аталатын жауапты мердігер компания мұндағы тұрғын үйлердің құрылысын өз мойнына алған. Біз мынау қалалық құрылыс басқармасының тапсырысымен қазір осы ауданда қалада 12 құрылысын жүргізіп жатырмыз. Осы жерде мен өздеріңіз көріп тұрғандай мен жерде 4 үй бар, 12 этаждық. 18 жылы құрылыс басталған. Құда қаласа осы ағымдағы жылы 6 айға дейін тапсырамыз. Үйлер тапсыруға биылғы жыл тапсырамыз. Бітіріп. Құрылыс материалы асынамында сыртында фасад жұмыстарын көріп отырсыздар. Өзіміздің заводтарымыздан шығады. Құрылыс материалдары 80% дейін өзімізден шығады. Асынамын үйлер монолиттік үйлер. Олар бізде бетон заводтарымыз жеткілікті. Бетон заводтар, техникасы бәрі өзімізде қамтамасыз етілген. Еңсесі биік, қасбеті әсем бұл үйлердің бірнешеуі осы жылы толықтай аяқталып, халыққа пайдалануға беріледі. Ал олардың сапасына байланысты сын айтылуы мүмкін бе? Біз қазір өзіміз құрылыс жүргізіп отқан кезде сапасы өте жақсы деп айта аламын. Осы ешқандай құрғындардан жалып болмайды деген сенімдеміз. Сапасы жақсы болса, тұтынушылар да риза. Сондықтан да қала әкімі бұл үйлерді халыққа пайдалануға бермес бұрын өз көзімен көріп шығуды жөн көрді. Қазіргі өзіміздің мекемелерге бәріне тапсырма бердім, бәріне айттым. Қазір құрылысшыларым кездескенде де бәрімен айтып жатырмын, сапа қазір бірінші орында. Өйткені біз енді республика қаламыз, қазіргі тұрғындарында алып жатқан пәтерлердің бәрі сапалы дұрыс болу керек. Оны тек бізге ғана емес, сіздерде қосылуға ұсынам. Сапасын кеп көріп, бір өздеріңіз келіп бақылап, бізге көмектесіп, оның еш жамандығы жоқ. Ол маған әрине үлкен көмек, жан жақтан сіздер көмектесіп жатсаңдар. Қазір осы біздің президентіміз айтты, елбасымыз айтты, ашық жұмыс жасау керек бәрімен, ашық бәрін көрсету керек. Дегенмен бұл аудандағы көздің жауын алатындай әсем үйлер көгілдір отынмен қамтылмайды. Сонда мұндағы болашақ пәтер иелері жылуды қайдан алатын болады? Газ тартуға болмайтын себебі құрылыс ережелеріне сәйкес 12 этаж бұл үйлер, 12 этажға 5 этаждан ары қарай газ зырып апасына дейді ғой, жарылғыш болатын болғандықтан бұл жерге газ қоюға мүмкіншілік жоқ, сондықтан бұл жерде электрическая плита қойып отырмыз. Жоба бойынша солай қаралған. Енді Шымкент қаласы бойынша бүгінгі таңда 77 тұрғын үйдің құрылыс жүргізу жоспарланып отыр. Оның 32 тұрғын үйі 2019-дан өтпелі. Оның 24-і кредитті жилье, кредитті тұрғын үй болса, 8-і арендалық тұрғын үй. Қала әкімі тұрғын үй құрылысын аралау барысында Тұран шағын ауданына да бет бұрды. 2018 жылдың 1990 айында құрылысы басталған бұл үйлерге Бекстрой сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Мұндағы 9 қабатты тұрғын жайдағы пәтерлерге кіріп, қасбеті мен қабырғасының ішкі әрлеу жұмыстарына мән берген қала әкімі Тұран шағын ауданындағы бұл үйлердің сапасына сын айтты. Мегаполис басшысының осы бір ескертулерін жауапты мамандар ескереді ме? Құрылысқа байланысты айтылған сын пікірлерге жауап қандай болмақ? Как нормальные хорошие строители будем исправлять. Чистовую сделаем. Но вы согласны с замечанием, Аким? Ну да, есть. В некоторых местах есть замечания. Которые... А много таких мест? Нет. Нет. Таких нету. Почти что нет. Я думаю, он оставил для меня, чтобы я замечание сделал. Осылайша Мұрат Дүйсенбекұлы біткен іске сын жүгіп емес үшін олқылықтардың алдын алуды тапсырды. Ары қарай Шымкенттің болашақта әсем келбетіне айналатын Шымкент Сити мөлтекауданын аяқ басты. Мұндағы көп қабатты үйлердің орналасуы да ерекше. Тіпті болашақ бұл үйдің пәтер иелері балаларын сабаққа қайда береміз деп алаңдамайды. Себебі 1200 орындық арнайы мектепте дайын. Осы жылдың 4-90-да ашылады деп күтілуде. Мен кеше Нұрсұлтанда министр мырзамен сөйлестім. Қазір Шымкент қаласы бірінші орында келе жатыр дейді, мектеп салумен, жеке кәсіпкерлермен. Бұл жақсы көрсеткіш қой.
Аргарайда біздің осындай кәсіпкерлеріміз сала берсе, ертен қалада өсіп келесі, қазірдің өзінде өздеріңіз білесіз, 15-ке жуық үш айналым мектептер бар, сол мәселелерді шешеміз. Шымкент қаласында жалпы есеп бойынша 2020 жылы 34 тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлануда. Сонымен қатар көп балалы отбасыларға 258 пәтер, әлеуметтік топтарға 138, жұмыс істейтін жастарға 900 пәтер нарықтан сатып алу жоспарланған. Ол үшін республикалық бюджеттен 5,4 миллиард теңге бөлініпті. Жанар Әуез, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.